Жағымлы нама, жағымлы ырғақ ішкі ой сезімдерімізді тербендіреді. Қиялларымызды бант етіп, қандай да бір әжайып көріністерменен толғандырады. Себебі наманың сиқырлы тәсірі бар. Әттегі дарақлар үнсіз тыңлап атырған сияқты. Табиаттың сұлулығы нама менен жылуланып атырғандай. Най аспабында намалар шертудің өзі аңсат болмаса керек. Себебі бұл үплеп шертіле тұғын аспап. Намаларға ырғақ беріп шерту үшін ұқып талап етіледі. Нөкіс қанегелестірілген мәдениет мектебінде ұстазлық етіп кетірғанына 30 жылдан аслам уақытлар болған Байрам Отарбаев най аспабы бойынша намалар шертудің сырларын жасларға үйретіп келмекте. Бүгінгі күні де шәкірлер атырапында өнер сырларын үйренуге талпынбақта. Олардың жетік білімге ие болу үшін һәр бір сабағын ытыбарлы түрде өткереді. Себебі наманың ырғақларын тоқтатпай үплеп шертуге тура келеді. Негізінде үплеп шертілетін аспаплар һәр бір халықта бар. Naysaz asbabı, üflep şirketi asbablar toparına kırıp, bu Özbekistan, Tajikistan, hem de İran, Azerbaycan, Buryat, Kıtay halklarında da köptün köp kullanıladı. Buryat, Mongol halklarında bu naysaz asbabın limba de bataydı, al Kıtay halkında olsa li de bataydı. Hazırki bizim nayımızın, benen Kıtay halkının nayının ayırmaşılığı, Kıtay halkında birinci üflep şirketi тескішеменен перделер арасында және бір тескіше пайда болып, оны кішкене жүкі қағазбенен жабыстырылып, дауыстың тебіреніп шығуына үлкен мүмкіндік береді. Найсаз аспабы жоқардан басайтын болсақ, бұны жоқар деп атаймыз. Бірінші үфлеу үшін тескіше, кейіннен бармақлармен басылатын 6 тескіше болады. Ұлыма айтқанда 7 тескіше болады найда. Бұндан 3300 жыл алдын Самарқанд қаласына жақын жайласқан Мөминабад ауылында сүйектен жасалған най табылған. Сол дәуірдегі най менен қазіргі дәуірдегі найдың айырмашылығын парқы қонша жоқ егілдігін шарқ алымы Абу Насыр Фараби өзінің кітабында дәлелдеп берген. Найсаз аспабы өтмістен пайда болғалы бері пайдаланып келатырмыз. Қазіргі дәуірде бұл найсаз аспабын бамбуктан, алюминнен, мыстан соғып пайдаланған. Қазіргі дәуірде замана көй най болып, осы бамбуктан істелген найларды көптен көп қолданамыз. Белгілі ұстаздарымыздың Мырза Тайыров, Ахметжан Шүкірлаев солардан берлік келатырып тобылмай. Найсаз аспабы дауысы сесте бәлен болғалық үшін ансамбльдерде, оркестрлерде жоғары дәрежеде тұрады. Найсаз аспабы бойынша 1993 жылы оқуды бітіріп келгеннен басладым. Сол уақыттан берлі қазір көптеген шәкірттер шығарып отырпан. Бірінші шәкіртім қазір Ташкент мемлекеттік консерваториясында оқытушы болып істеп отырыпты. Дастан Обадулла, Дастан Дәулетбаев деген оқушым бар қазір биыл консерваторияға кірді. Әр бір 3 жылдан 4 жылдан шәкірт шығаруға әрекет етіп отырпан.
Nama oylarga taltırada. Halıktın millilikin, tarihin nama menen sözlüp atırgandai boladı. Bul albette namanın ilahi kudretke iyi ekenligin bildiredi.